Ал әлемде таралған COVID-19 вирусының мутацияланған жаңа қауіпті үнді дельта штамы еліміздің бірнеше қаласына анықталды. Осы ретте үкімет басшысы Қазақстанда екпе салу жұмыстарын күшейтуді тапсырды. Бүгінгі күні облыстың 90816 тұрғыны вакцина салдырды. Шелестерімізге екпенің 4 түрі қойылуда. Коронавирустың үндістандық дельта деп аталатын штамы бүгінгі күні әлемнің 74 елінде анықталды. Өкінішке орай, ол Қазақстанды да сырт айналып өтпеді. Мамандардың сөзінше қысқа мерзімде тез таралатын, жылдам өршейтін және салдары анағұрлым ауыр вирустың бұл түріне қарсы тұрудың бірден бір жолы ол екпе салдырту. Индийский штам также характеризуется поражением слуха. Үндістандық штам адам денсаулығына қауіпті, сол себепті одан қорғану үшін екпе алу қажет. Қазіргі таңда біздің өңірде жерлестерімізге қазақстандық, ресейлік, қытайлық және Біріккен Араб Әмірлігінде шығарылған вакцина қойылуда. Бүгінгі күні 90816 солтүстік қазақстандыққа екпе егілді. Соның 62431 адам толық курстан өтіп үлгерді. Осы ретте өңірдің әр ауданында және Петропавл қаласындағы емдеу мекемелерінде қоғамдық орындарда екпе егу пункттері бар. Ал біздің облыста жағдай тұрақты, дейді мамандары. COVID-19 вирусы тарала басталғалы бері 15137 адам қауіпті дертті жұқтырған. Тек соңғы 7 күнде аурушандық 4%-ға, яғни 102 жағдайдан 106-ға дейін артқан. Өткен тәулікте анықталған 13 жағдайдың 12-сінде ауру белгілері бар. Дельта штамының таралуына жол бермеу мақсатында ел аумағында карантиндік режим енгізу жоспарлануда. Коронавирусқа қарсы екпе алмаған қызмет көрсету саласының қызметкерлері, өнеркәсіптік кәсіпорындарының мамандары үшін жұмысқа шектеулер енгізіледі. Яғни бұлар қашықтан жұмыс істеуге мәжбүр болады. Ал қандай да бір қарсы көрсетілімдері жоқ азаматтар вакцинациядан бас тартқан жағдайда міндетті түрде ПТР тестін тапсырулары тиіс. Жақын уақытта қаулы шығып өз күшіне енеді. Осы ретте тұрғындарды бұқаралық шаралардан адам көп шоғырланатын орындарға барудан бас тартуға шақырамыз. Мұнымен қоса міндетті түрде сақтық шараларын ұстануды ұмытпаған жөн. Үнді штамы өзге штамдарға қарағанда тез жұғып, инкубациялық кезеңі 7 күнге дейін созылады. Індетке шалдыққандарда буындармен іштің ауруы, тіпті есту қабілетінен айырылу қаупі бар. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Құмар Күсемісовтің сөзінше, облыста ұжымдық иммунитетке қол жеткізу үшін екпе егудің толық курсынан 311 мың тұрғын өтуі тиіс. Майгүл Сейілбек, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.